Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Драубек Плай және де Адик KZ. Достар, бүгін біз Бравл Старс ойын ойнайтын боламыз. Біз бүгін 13 персонажбен ойнайтын боламыз. Динамитті алатын боламыз 2000 кубокқа. Сіздер каналға тіркеліп, лайк басып отырыңыздар. Адик KZ досымның каналы описанияда болады. Тіркеліп, лайк басып кетулеріңізді өтінемін. Міне, біз Эль Примо, Барли, Никита, Кольт, Шелли, Рокки, Джесси, Булл, Деви, Поко, Роза, Брок және де Франкенштейнмен ойнайтын боламыз. Міне, біз сокование екі адамдық ойнап кеттік. Мен бір энергияны сындырамын, досым да екінші энергия. Міне, біз екі, үшінші энергияны алайын деп жатырық. Мінекей, бұл жерде төрт персонаж жүр екен. Мен және де өліп қалдым. Менің досым қашып кетті. Міне, міне, менің досым қашты. Үш энергиясы бар оның, көріп отырғандарыңыздай. Міне, мен шықтым. Міне, мына жерде Роза и Кольт жүр екен. Кольтта екі энергия, Розада тоғыз энергия. Бұл жерде, өкінішке қарай, мен өліп қалдым. Міне, мына жерде досым және өлтірді. Өзі сокты алып алды. Мына жерде Роза мен Кольт жүр екен. Мен шықтым, міне, 12 энергиясымен Роза жүр, Кольт жүр және де. Менің досым өлтірді біреуін, екіншісін өлтіре ма, өлтірмей ма, білмейміз. Менің досым және де өліп қалды, өкінішке қарай. Бастамасы жаман емес, достар. Екі, топ екі алдық. Жеті кубок бар бізде. Жеті кубок қосылды. Біз енді Барлимен ойнайтын боламыз. Қарап отырғандарыңыздай, Барлиде екі скин бар. Осы скинмен ойнайтын боламыз. Міне, келе, міне, ойнап жатыр. Сегіз, тоғыз адам толды. Міне, біз және 100 біз шықтық. Мен бір энергияны сындырып жатыр досым екеуміз. Міне, бір энергия алдық. Міне, дос, мен бір энергия алдым. Досым да бір энергияны сындырып жатыр. Міне, мен сындырдым тағы бір энергияны. Үш, төрт энергия болды бізде. Алдымызда сок жатыр екен. Эль Примо жүр екен мына жерде. Мына жерде Кольт, Роза, Динамит жүр екен. Динамитті өлтірдік. Шелли, Кольт жүр екен. Кольтты мен, алты энергия болды Кольтта. Мен Кольтты бір ударымен өлтірдім, достар. Мына жерде екі болды, достар. Біз топ бір алдық 16 энергиямен. 9 кубок берді бізге. 17 ранг болды. Міне, біз қайтадан басқа персонажбен ойнайтын боламыз. Біз және де үш сундук ашатын боламыз. Міне, Франкенштейнмен ойнап жатырмын. Міне, 100 толды. Және де ана жақта төрт энергия тұр екен. Досым екеуіне барады, мен екеуіне барамын. Міне, мен ұрдым, ұрдым. Міне, ұрдым, ұрдым, ұрдым. Және де мен екеуміз, досымыз екеумізде төрт энергия болды. Кстати, достар, менің Досымның каналына тіркеліп кетіңіздер, лайк басып, каналына тіркеліп, колокольчик басып қойыңыздар. Менің каналыма да тіркеліп кетіңіздер. Сонда досым екеуміз сіздерге Бравл Старстан видеолар шығаратын боламыз. Сіздерге қандай рубрикалар ұнайды, соны комментарияға жазып кетіңіздер. Мен сондай рубрикаларды түсіретін боламын. Міне, менің досым өліп қалды. Мен 3 энергияны алмаймын, өйткені қазір досым шыққан соң алатын боламын. Өйткені менің досымның өмірі көп еді. Сондықтан біз досымызды күтетін боламыз. Мына жерде мен секілді Франкенштайн жүр екен. Және Эль Примо, Эль Примо Франкенштайнды өлтірді. Эль Примо мен, Эль Примо мен, Эль Примо мені, мен оны, Эль Примоды өлтірдім. Ой, достар, мен қателесіп кеттім. Кешіріңіздер. Міне, Франкенштайнмен 14-ші ранг болды. 9 кубок берді және де басқа бірдеңелер берді. Мына жерде бізде 1993 кубок болды. Және де 3 сундук. Мінекей, не таңдасақ екен? Не таңдасақ екен? Кольт па, Джесси таңдайық, достар. Міне, досым да Шеллиді таңдап алды. Досым екеуміз қайтадан ойнаймыз. Міне, ойнап кеттік. Міне, бір энергия тұр екен. Сындырып жатырық. Міне, сындырдық. Бұл жерде Динамит пен Никита жүр екен. Динамит суперсиласын лақтырды және де досыма. Біз өкінішке қарай өліп қалдық. Міне, біз 3 кубок минусқа кірдік. Өкінішке қарай, достар, біз 10 кубок қалды, достар. Содан кейін біз неме, Розамен бе или Кольтпен ойнаймыз. Досым Булды алып алды. Екеуміз ойнаймыз. 10 кубоктан кейін, достар, мен 2000 кубокқа жететін боламын. Мен өте қуаныштымын 2000 кубокқа жететіме. Өйткені динамит аламын. Динамит деген, достар, ол күшті персонаж деп айта аламын. Мына Роза бізден қашып кетті. Бул келе жатыр. Міне, ана жақта Барли, Роза мен Роза қырылды. Мына жерде Барлиді өлтірді. Міне, мен өлтірдім. Менің досым өліп қалды, өкінішке орай. Мына жерде Барлиді өлтіріп тастау керек. Мен қазір досым шықсын, сосын өлтіремін. 1, 2, 3, достар, өлтіреміз. Давай, давай. Достар, менің досым біреуін өлтірді, екіншісін өлтіре алмай қалды. Міне, мен қазір шығамын. Досым өліп қалатын секілді. Мен шықтым, міне. Және де Барлиді атып жатыр. Никитаны аттым. Достар, өліп қалдым мен. Мен өліп қалдым. Барли мен Никита қалды. Және де тағы да Роза, Барли. 3 кубок алдық. Играть снова басып кетейік. 9 кубок қалды. Соны жинасақ, біз, достар, қуанышымызға орай 2000 кубокқа жететін боламыз. Қайтадан, достар, мына жерден шықтық. Мына жерде энергияны сындыратын боламыз. 2 энергия бар екен. Ана жерде Шелли мен Никита жүр. Мына жер тығылып тұр. Және де Шелли аттым. Шелли аттым, өлтірдім. Никита, өл, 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 өл. Достар, Никита өлді. Мына Шелли, ой, достар, мені өлтіріп тастады. Бул, менің досым Бул сокты ішіп алды. Мен шықтым, міне, және де Никитаны өлтіріп тастадым. Никита, өл, өл, өл. Никитаны өлтірдім. Мына жерде көп энергия жатыр екен. Достар, өліп қалдым. Мен, достар, дұрыс ойнай алмай жатсам, кешіріңіздер. Менің досым қатып қалды. Мінекей, өлтір. 8 энергиясы бар. Менде 5 энергия, 1 энергия, о да досымда 16 энергия. Достар, қараңыздар, осы жерде қызық болады. Мінекей, достар, біз өлтірдік. Және де, достар, біз 2000 кубокқа жеттік. Достар, қараңыздаршы. 2002 кубокқа жеттік. Мен мына жерде Франкенштейнді, достар, динамикті алдық. Міне, қараңыздар. Бір үш сундукты ашып тастайық, достар. Міне, жаңа сундукты аштық. Және де 2 сундук қалды. Екі сундук, міне, аштым. Аштық, міне. Достар, сау саламатта болыңыздар. Менің келесі видеомды, келесі рубриканы көргіңіз келсе, осы видеоға лайк басып кетіңіздер.